Ассалаумағалейкум, алаш жұрты. Амансыздар ма, қадірлі көрермен. Өткенін ұмытпаған бахадүрлерін ұлықтаған ұлан ғайыр атырапта бүгін мереке. Тәуелсіз ел болғанымызға 26 жыл. Ендеше осынау ұлық мерекеміз құтты болсын көрермен. Қанмен қаратасқа қашалып, ғасырлар бойыға арман тілекті бойына сидіріп, сағым жылдардың елесін арқалап, асқа жеткен арманымыздың орындалған күн бүгін. Арманымыз ақиқатқа айналып, арманымыз орындалған күнді барлығымыз бірге мақтанып, шаттанып тойлайық. Дариға, домбырамды берші маған, жаныма келші жарым, келші ботам. Бейуақ үңгірдегі көңіліме күй болып, күңіреніп енші далам. Домбырам, жүрегіммен үндеседің, сенімен сырласымдай тілдесемін. Бабамнан қалған мұрам сен болмасаң, өнердің не екенін білмеседіндей отыра Нүркен. Әдемі кезекті бүгінгі хабарымыздың бастауын қазақтың қара домбырасынан төгілген күйге берсек. Олай болса, Шыңғыс Исаевтің орындауындағы керемет күймен бастаймыз. Әсерлі әуен күмбірлеген күй барлығымыздың бойымызды шымырлатып, ерекше бір рух бергендей болды. Өз басым тәуелсіздіктен кейін туылған буынның өкілі болтыра, жалпы айтқан кезде егемендіктің қалай жеткендігін жақсы білеміз. Қазақ үшін, қазақ халқы үшін тәуелсіздік оңай берілген сый емес. Расында, Нүркен, бүгінгі бағдарламамызға бір емес бірнеше қонақтарымыз, қадірлі меймандарымыз келіп жайғасты. Ендеше сұхбатымызды бастайық. Шалатай Мырза, расында осы уақыт аралығында Қазақстанның тәуелсіздік жылдарында бірнеше белді қызметтерді атқардыңыз. Осы 26 жылдың ішінде Қазақстанда қандай жағдайлар болғаны бір өзіңізге аян. Соңғы жетістіктеріміз қандай, сүйіктілерін атап өтсеңіз? Енді егемендік алу жалпы бостандық деген әр адамзат баласына бойына туа біткен қасиет болады. Мынау анасы баласын беске бөлігінде сол бала бостандықты іздеп қолын байлатысы кемей тұрмаңдап жатады. Ал енді Алла Тағала бізге бұйыртты, жаңа інім айтпақшы, ол балам айтпақшы оңайлықпен келген жоқ. Ол бабаларымыздың қаншалықты қан төккенін оны тарихтан зерттеп біліп жатырмыз, әлі білгенімізден білмегеніміз де көп, оны біз зерттеуге міндеттіміз. Ал енді мынау 26 жылдың ішінде біздің ең басты бағыттағы істеген шаруаларымыз, біз
көп саяси геополитикалық мәселе шешіп тастадық. Оның ең бастысы, біз шекараларымызды бекітіп үлгердік. Осы мынау елбасының салиқалы саясатының арқасында. Ол керек болатын болса, ұлы мемлекет болған Советтер одағы 70 жылдың ішінде жасай алмаған тірлік болған. Екінші, біз оның да енді былай тарихи маңызыда, жалпы былай әлеуметтік маңызыда өте зор Астананы Алматыдан көшіріп алдық орталыққа. Оның енді жасыратын нәрсесі жоқ. Біз қанша доспыз, жолдаспыз, 300 жылдап аралашып жатқан еліміз дегенмен Ресей басқа мемлекет қазір. Оның өзіндік көзқарасы, өзіндік саясаты болады. Кей кездерде оның ішінде азаматтардың айтқанын ескермеуге болмайды. Бес облыс біздің елді кетті деген сияқты, сондай бір дау-дамайлар шығып кетпесін деп ең басты алып барып ораға отырғыздық. Қазір енді 290 мың халқы бар Астана, енді бұрынғы Селеніград. Қазір миллионның үстіне шығып қалдық. Соның барған сұраға қоныстанған азаматтардың 70-80% осы егеменді елді құрап тұрған етіміз қазақ халқы десек жаңылыспаймыз. Оның үстіне біз қазір оңтүстіктен осы бір-екі жылда болып ұлы көш жасап, сол солтүстік елді мекендерге өзіміздің жерлестерімізді апарып қоныстандырып жатырмыз. Неге десеңіз, ол жақта жерді игеру керек, тығыз халықты сәл-сәл болса да себуіміз керек. Ең бастысы ол жақтағы біздің ұлттық рухты көтеретін азаматтарды көбірек апаруымыз керек. Қазақ халқы, қазақ ел деп аталып жүрегінде әрбір азаматтың бұл менің отаным, бұл менің елім, бұл менің жерім дейтін ұлттық рухты көтере беруіміз керек. Сонда ол үлкен межелерге жетеміз. Енді біздің тағы бір қуанышты нәрсе, бұрын мысалға сол Селеніградта, Алматыда көп болса бір 10-15% қазақ мемлекеттері, қазақ балабақшалар болса, сол Астанада қазір 80-90% қазақ тіліндегі мекемелер, яғни балабақша қазақтандырып жатқан. Соның барлығы үлкен жетістік. Бір сөзінде елбасы айтып кетті осыдан бір-екі жыл бұрын. Біз енді басты көтеріп сөйлеуімізге болады. Біз егеменді ел болған кезде жалпы ресми 44% деп айттық қазақтардың саны. Бір ол үшін одан төмендеу тұғын. Бірақ енді шілетуін болып кетпесін деп 44% деп айттық. Қазір 67% үстіне шықтық. Енді былай дауыс көтеріп жасайтын болсақ, мәселенің бәрін шешуге тырысуымыз керек. Ол үшін қазақтың барлығының қаны, қазақ қаны, тек қана қазақ қаны емес, оның жаны да, оның ділі де, оның болмысы да, оның дүниетанымында қазақтандыруымыз керек. Қазақтың рухын көтеруіміз керек. Енді өкінішке орай, біраз өзіміздің бауырларымыз таза қазақ тілінде сөйлей алмайды. Ол үлкен қасірет. Ол енді олар кінәлді емес шығар, заман солай болған шығар. Бірақ дегенмен қазір егеменді ел болғаннан кейін барлығымыз сол өзіміздің ұлттың негізгі факторы ұлттық ол тілі. Сол тілді сақтауымыз керек, тілді көтеруіміз керек. Ал енді дүниедегі ең бай ел, бай тіл, ол қазақ тілі. Қазақ тілін мысалға біз қазір бәріміз сөйлеп жүрміз, қазақ тілін білеміз. Қазақтық елді өстік қазақ деп отырмыз ғой, мен мысалға өз басым. Кей кездерде о ескі тарихи зерттеңкіреп оқып отқан кезде, менің пайымдауымша мен сол қазақ тілінің ары кеткенде 40-45% ғана білемін. Ар жағын білмеймін. Мынау қазақ тілі мемлекеттік тіл деп, оны өз дәрежесінде көтеріп, жалпы Қазақстанда өмір сүріп жатқан қазір 18 миллион халыққа жетсек, 18 миллион халықтың ұлтына, ұлысына қарамастан барлық қазақ тілінде сөйлейтін межеге жетсек керемет болар еді. Енді аға, сөзіңіз аузыңызда, біздің қарсы бетімізде дәл осы бір топ өнердің төрінде жүрген азаматтар отыр, өнерпаздар отыр, жас өнерпаздар. Келісесіздер ме ағаның айтқан сөзімен? Біржан мырза. Әлбетте, өйткені бұл кісілер біз тәуелсіздіктен кейін тәуелсіз елде ебжеткен азаматтарымыз ғой. Ал ағаларымыз тәуелсіздіктің алдында тәуелсіздіктің қалай бізге жеткенін көзімен көрген кісілер. Сондықтан бізге қарағанда осы өткенді көрген кісілер тәуелсіздіктің қадірін қаттырақ білетін сияқты сезіледі маған кей кезде. Енді ағам айтып жатыр, қазақтың тілі бай, менің өзім 40-45% ғана білетін шығармын деп. Әуезовтің Абай жолы кітабында 16 мыңдай сөздік қоры кездеседі деп айтады бір кітаптың өзінде. Ал бүкіл орыс
сөздігін қосқанда 15 мың бір деңге деп ресми есепті айтылады. Сонда Мұхтар атамыз бір кітабының өзінде бүкіл орыс тілінің сөздік қорынан көп болып тұрды. Ал енді оған кезде кірмей қалған қаншама сөздеріміз бар ғой, бір кітаптың аясына кірмей қалған. Сондықтан жаңа ағамның айтқанын 100% құптаймын. Дүниеде шынында да қазақ тіліндей бай тіл жоқ деп айтпай-ақ қояйық, бірақ өте аз шығар. Енді Біржан, сіз тәуелсіздіктің түйдей құрдасысыз, иә? Сахнада жүрсіз, айтыста көреміз өзіңізді. Осы теледидар арқылы біршама өзіңіздің өткір ойларыңызды айтып, көптеген тақырып төңірегінде ой қосып жүргеніңіз де бізге аян. Ал тәуелсіздік дегенде сіздің ойыңызға бірінші не оралады? Тәуелсіздік бұл баға жетпес құндылығымыз. Біз тәуелсіздіктің қадірін тәуелсіз еркін жүрген адамдар шынымен түсіне алмайды. Біз қанша түсіндік, қанша тәуелсіздік деген ұлығым деп жан дүниемізбен айтуға тырысамыз, бірақ бодандықта бір күн болған адам бір күндік тәуелсіздіктің қадірін бостандықта жүрген адамнан артығырақ біледі деп ойлаймын. Сондықтан біз әлі де болса қадіріне жете алмай жүрген, әлі де болса жан дүниемізбен түсіне алмай жүрген, әлі де болса бұның бағасын толық білмей жүрген бірден бір құндылығымыз болса, ол тәуелсіздік деп ойлаймын. Сондықтан менің замандастарым қанша тырысса да, қанша бір бар сөздік қорын тауысып сарқып айтса да, бұл тәуелсіздіктің қадіріне толық баға бере алмайды. Өйткені біз осы бейбіт заманда тудық, біреуге бағынышты болудың не екендігін көзімізбен көрген жоқпыз. Біз бір орыстың алдына барып қымсынып, орысша сөйлеген жоқпыз. Болмаса басқа бір ұлт өкілінің алдына барып, өзімізді төмен санаған жоқпыз. Біз көзімізді ашқалы бері еркін елде, бейбіт заманда, қазір тіпті Америкаға барсаңыз да, мұхиттың арғы жағына барсаңыз да, мен қазақпын деп кеудеңізге қалшаң басып жүре аласың. Мен мысалы Анкарада болған кезде, немесе Ыстамбұлда болған кезде, немесе басқа бір осы алыс жақын шетелдерде болған кезде, қазақ жігіттерінің, менмен жас жігіттер ғой енді қазір, шетелде болашақпен оқып жүрген, білім алып жүрген, барлығының бір кеудесінде отты, жүзінде қуанышты, сосын бөтен елде жүрген сияқты емес, бір өзінің бір әкесінің үйінде жүргендей сезініп жүрген байқадым. Өйткені ол мемлекеттің тұрақтылығының арқасы, ол патшамыздың беделінің арқасы, ол осы мемлекеттің шынында да абыройлы екендігінің арқасы. Бір жігіт айтты, менің досым Германияда, Берлинде бір шаруалармен болып қайттым деді. Сол кезде дейді, біздің қазақ жігіттерінің дейді, ешқандай бойынан бір жаңағы мысы басушылық, болмаса бір деңгейге таңғалу байқаған жоқпын дейді. Керісінше дейді, енді бізге ең жақын пәлен жыл, 300 жылдай біз отар болған ел орыстар ғой. Орыс азаматтарын көрдім дейді, бір деңгейден ыңғайсыздану сезімі бар дейді, өздерін сәл төмен санау сезімі бар дейді. Ал біздің қазақтарда ол жоқ дейді. Бұл ненің арқасы? Бұл тәуелсіздіктің арқасы. Бұл Құдай берген патшаның арқасы. Бұл осы мемлекеттің баяндылығының арқасы. Сондықтан жаңа тағы да қайталап айтам, біз әлі де қадіріне жете алмай жүрген, әлі де терең түсіне алмай жүрген бір құндылық болса, ол тәуелсіздік. Түсінікті. Енді тәуелсіздіктің еркін ұландары өзге елде өзін сұлтандай сезінуінің басты жетістігі бұл тәуелсіздік. Тәуелсіздіктің арқасы қала берді біздің Алланың қазақ еліне берген бағасы, қазақ еліне берген бақыты, көшбасшымыздың арқасы. Расында тәуелсіздіктің ұландары дәл осылай баға беріп жатыр. Енді Шалатай мырза, расында тәуелсіздік алған жылдары Қазақстанның әлемдік аренадағы орны қандай еді? Қазір қандай? Салыстырып отырып өзіңіздің бағаңызды берсеңіз. Енді мысалға осы жерде бір оқиға есіме түсіп кетті. Осы тәуелсіздіктің алғаш жылдары 96 жылы біз бір топ азаматтар іссапармен Ұлыбритания еліне бардық. Хилтроу дейтін аэропортқа қондық. Соны енді бәріміз шекарадан өтуіміз керек, келсек шекарадан бізді өткізбейді, Қазақстан дейтін мемлекет жоқ. Енді өзіңіз ойлаңыз, біз егеменді алғанымызға 4-5 жыл болып қалды. Егеменді елдің азаматтарымызды кеп тұрсақ, Ұлыбритания елі ондай мемлекет бізде жоқ тізімде деп
кіргізбейтір. Біз паспортымыз көрсетеміз, сондағы визін көрсетеміз. Жау мойындай қоймайды. Енді өзіңіз ойлап қараңыз, қандай жағдайға түскенімізді. Мен өз басым біреу менің көкірегімді ашып беріп, жалаңаш қолымен жүрегім қысқандай болды. Қалай менің елімді бұлар осылай деп айтады деп. Соң бір уақытта біріміздің есімізге түсіп қалдықтан біз бұрынғы кеңестер одағынан бөлініп шыққан еліміз дегенді аналар қайтадан қараттағын кешірім сұрап қайта-қайта біздерден сол енді мынау көк коридор дейтін болады екен мына елшілер үкімет басшылары жіберді сонымен шығарып жіберді біз тезірек шығып кете қойыңыздар деп енді қазір одан кейін де елге шетелге шығып жүрдік қой көп қай жерге болсақ түк таппағаны о Назарбаевтың елінен кепсіздер ғой дейді бүкіл әлем қазір Назарбаевты бір елбасылардың ішіндегі патшалардың қандардың президенттердің ішіндегі бір алдыңғы лекте солардың бір басшы көшбасы сияқты мойындап тұрғандығы ал енді оған біз оңайлықпен жеткен жоқпыз осыдан 7-8 жыл бұрын ынтымақтас елдердің саммитін өтсеміз дегенде біраз жігіттер іштей бұл өзіміз енді бой көтеріп жатқанда бүкіл әлемнің президенттерін шақырып кеңес өткізу оңай дейсің ба деп жатты бірақ содан кейін біздің келген мемлекеттің басшылары да келген мемлекеттерді қарап отқан басқа ірілесіп жатқан елдің басшылары да Қазақстан дейтін мемлекеттің бар екеніне көз жетті тарих ғылымдарының кандидаты Қайрат Анарбаев мырза желтоқсан оқиғасы орын алған кез есіңізде ма есімде ол жылдарда мен мынау сол кезде қазіргі әл фараби атындағы қазақ ұлттық университетінің мынау бірінші жылы 85-ші жылы мен өзі орта мектеп бітірдім мына Қазығұрт ауданында оқуға түсе алмай екінші жыл жаңағы сапқозда шопан болып жүріп сол екінші жыл дайындық курсына түсу әрекет жасаған болатынмын міне сол кезеңдерде бір түрлі бір субъективті мәселелермен мен оқудан жаңағы дайындық курсынан елге келдім сол келгеннен кейін бір аптадан кейін жаңағы осы көтеріліс туралы бұрқытып хабар естік әрине ол кезде идеологияның күштілігі соншама біз желтоқсан оқиғасының мәнін көбісін түсінген жоқпыз ол жаңағы қазақ жастары ұлтшыл шовинист арасында нашақор жаңағы маскүнем арақшы болған жастар бас көтерді деген ақпараттар сол кезде берілді және қоғамның көптеген мүшелері соның ішінде жастар біздің өзіміз соған сенгендей болдық бірақ 2-3 күннен кейін осы мына біздің Қырғыбазардың төменгі жағында автостанция болатын сол жерге келгенде сонда оқитын үлкен ағаларымыздың қашып келгенін оқып жатқан студенттердің қашып келгендерін аузынан естіген кезде біз мына ақпарат құралдарынан беріліп жатқан хабармен жаңағы ресми хабарлармен болған жайттың екеуінің арасында айырмашылық бар екенін сол жаңағы желтоқсан күндерінің алғашқы күндерінде сездік ол енді түгел бүгінгі жағдайдағыдай түйсіндік деп айта алмаймыз ол кезде қанша жаста едіңіз мен енді 17-ден енді асқан 18-ге қарай аяқ басқан адаммын міне сонда түсінгеніміз желтоқсан оқиғасы міне бүгін енді тарихшы ретінде мынау мамандық алып қалыптасқан азамат ретінде қараған кезде бұл ұлтымыздың осы азаттық үшін жасаған ұлы бабаларымыздың отаршылдықтан кейінгі 200-ге тарта күрестерінің ең жаңағы шыңдарының бірі мынау тәуелсіздік бүкіл мынау әлемдегі екі жүйеге бөлінген болса социалистік капиталистік деп сол үлкен алып империяның іргесін сөккен үлкен құдіретті мынау қазақ жастарының қазақ халқының ұлт азаттық көтерілісі екендігін енді ғана бағамдап бағалап жатырмыз ал ол кезде біз жаңағы әлі ойы қалыптаспаған жаңағы дүниеге көзқарасы қалыптаспаған жас балаң көңілдермен жаңағы алаңдаушылықпен қарадық өйткені туысқаныңның айтып тұрғаны бір бөлек ресми ақпараттың беріп тұрғаны екінші нәрсе міне осындай дүниелерді көрдік есімде менің байқағаным сол 86-шы жылғы ал енді қазір оның көтерілістің мәні ол халықаралық деңгейде бағаланып жатыр және бұндай көтерілістер болатынын сонау 50-ші жылдардың орта тұсында
мынау батыс елдерінің зерттеушілері, саясаткерлері жазған екен. Ол қазір енді оқып біліп жатырмыз. Саясаттанушы Сәуле Рыспаева, айта кетіңізші, рухани жаңғыру тәуелсіздікті одан әрі баянды етудің басты бағыты болды деп айтуға негіз бар ма? Жалпы біз қазақ деген халық, түп-тұқиянан бүгінгі күнге дейінгі ішкі жан дүниеміз, біздің философиямыз, біздің салтымыз, дәстүріміз, қайда бағыттап барамыз. Жеткен жетістік 26 жыл маңғана біз сараптап, саралау болып бізге аздық етеді. Әр жылдың, әр кезеңінің берері өте үлкен. Осы күнге дейінгі талай-талай мемлекеттен батырлар мен хандар, ақындар мен жыршылар, намысты азаматтарымыз міне осы тәуелсіздік үшін, азаттық үшін жанын қиды емес пе? Қазақ халқына сипаттама бергенде, қазір сөзімізге тұздық болсын, дала демократиясы деген ұғым бар. Біз тек қан төгіп қана емес, ішкі жаным дүниемізбен және намыстылығымызбен, намысты ұлтпыз. Басқаларды біз төмендету емес, керісінше біз өзіміздің қасиетімізді бойымыздағы, қанымыздағы бар қасиетті тауа біліп, түсіне біліп, сол жастардың бойында қарағым сен намысты елсің, намысты рухың жоғары болу керек дегендей, оларға жанды жерін түрте отырып, таба отырып, олардың рухын ойнататындай осы біз қоғам болып, зиялы қауым өкілдері, ақындарымыз бар, ұстаздарымыз бар, жалпы қоғам болып біз тәрбиелеп жеткізіп отқан біздің жалпы табысымыз. Ал осы елбасының бастама стратегиялық қадамдардың барлығында елбасының қасында халқы бар дер едім. Халқы бар елбасы, ал сонда елбасы бар халқ, біз бақытымыз. Біздің бақытымыз баянды болу үшін біз біргелікте басқа этнос өкілдерін де қазақ этносының айналасына, қазақ халқының айналасына ұйыстыра отырып, біз осы тәуелсіздігімізді тәуе етуіміз керек. Ал біз қалай тәуе етеміз? Бұл тәуе ету өткендегі тарихты бірізділікпен зерттеп, жастарға түсіндіру, жеткізу. Тамаша. Енді расында бүгінгі хабар барысында ел ағалары, саясаттанушылар әрбір қазақтың жүрегіне жететіндей, таным түйсігіне түйіп, түртіп алатындай өзіндік пікірін, тұшымды ойын жеткізіп жатыр. Ал бүгінгі жастардың пікірі қандай екен? Бүгін біздің ортамызда жас ақын Мағжан отыр, өнер мектебінің оқушысы, бірнеше айтыстарға, байқауларға қатысып, жүлделі орын мен қанжығасын толтырып жүрген азамат. Сенің ұғымыңда тәуелсіздік дегенді қалай түсінесің? Бұл тәуелсіздік бізге оңай келген сый емес. Тәуелсіздік, мысалы, айтып өтетін болсақ, қытайлар жаугершілік заманда, қытайлар қазақтарға шабуыл жасағанда қазақтар қашып жүре берген екен айламен. Сонда қытайлар шаршап шалдығып бір саялағанда бір жерге. Сонда бір батыр айтқан екен қазақтардан шығып. Енді соғысқа шығатын кез келді деп, сонда ішінде ақылды біреу жоқ, бұларға шыға жау шақпайық бұларға. Керінше бұларды астына ат, үстіне оқалы шапан жауып, еліне қайтарайық депті. Соғымыз дұрыс болады. Егер қазір қырып жіберсек, олар бізді қанша әскермен кеп қырып кетуі мүмкін депті. Сөйтіп қытайларда ат көлігін беріп, қайтар жіберді еліне. Сонда қытайлар айтыпты, қазақтар өте қонақжайлы елеген, біз оларға соғыс ашпайтын болдық депті. Біз қазақ жауына қатал, досына әділ халықпыз. Түсінікті. Керемет. Мағжан, қазір жасың нешеде? 14-те. 14-те. Өнер мектебіне келгенге қанша уақыт болды? Бір жыл. Бір жылдың көлемі болды, бірнеше байқауларға қатысып жүрсің. Дәл осындай тарихи оқиғаларды қайдан оқисың, қайдан естідің? Кітаптан. Кітаптан өзің оқып, түртіп аласың. Тамаша, бүгінгі бағдарламаға арнауың бар ғой, Иә. Ұшқан құстың қанаты, кейде талып жататын, жүгірген аның тұяғы, кейде тозып жататын. Ұшы-ғыйыр жоқ дала, қалаларға айналған, батырлықтың жолымен семсер болат қайраған. Ел басына мың алғыс, халқын ойлап қартайған айым. Тәуелсіздік өлеңім шықты тағым, балдарыңыз осыны ұқтырадым.
өлең жүрме халықтың мұңын шағар, ағындардың шырылдап шықты жаным. Әй, баба, баяғы бабаларға көз сап өтсік, тәуелсіздік жайында еске өтсік. 91-де тәуелсіздік алып едік, тәуелсіздік алған күні құтты бағым. Табан тоз болған дейін не көрмеді, балдарың зөткенді өлеңдеді. Ашаршылық соғыста бастан өтті, біз қазақ ел ішінде мықтырағы. Ұзын сөздің қысқасына келер болсақ, тәуелсіздік елімнің нұрлы таңауайы. Әрине, бүгінгі жастарымыздың өзіндік ойын еркін айтып, ашық жеткізуінің бірден-бір себепкері ол отырған ұстаздары, тәлімгерлері. Дәл осындай жастарды, ақын, талантты, білімді жастарды тәрбиелеуде қандай тактиканы қолданасыздар? Жалпы жастардың патриоттық рухын оятуда нендей шаралар істеу керек? Біздің Батырбек өте дарынды балаларға арналған мектеп-интернатында екі бағытта білім алады оқушылар. Музыкалық бақытта және көркем сурет бағытында. Мен көркем сурет бағытында қолданбалы сәндік өнер деген пәннен сабақ беремін. Құдай қаласа осы тәуелсіздігіміздің 26 жыл толуына байланысты көптеген іс-шаралар өткізіп жатырмыз. Соның бірі тәуелсіздіктің алтын таңы деген тақырыпта және рухани жаңғыру жастар көзімен деген тақырыпта мектеп ішілік байқау өткізгелі отырмыз. Содан жақсы салған сурет, жақсы салған оқушыларымыз республикалық байқауға қатысқалы отыр. Менің оқушым Мағжан бұл музыка бағытында тәлім алады. Біз әрдайым оқушыларға айтамын, тәрбие тал бесіктен. Бала деген ол ата-ананың айнасы. Отаныңда қандай, өзің отбасың, отаның өзің отбасыңнан басталады ғой. Отаның отбасында қандай тәлім алсаң, сен ертең сол ата-анаңды, сол сенің алған тәрбиең арқылы қандай адам болғанын біледі. Біз осы аз ғана уақыт болды ғой, 2000 жыл ашылды. Сонда қаншама шәкірттеріміз қазір биіктерден көрініп атыр. Сол біздің үлкен мақтанышымыз. Әлде де үміт күтеміз. Біздің балдарымыз үлкен биіктерден көрінеді. Жалпы айтқан кезде 26 жыл ішінде қазақ елін әлем танында, дүние дидарындағы ең мықты мемлекеттер санасады. Осының бәрі елбасымыздың арқасында. Саяси көзқарас, Сәуле ханым, жалпы елбасымыздың стратегиялық мақсат міндеттерін одан әрі тиімді жалғастыру үшін қайтпек керек? Бірінші кезекте көбі векторлы саясаттың негізінде елбасымыздың ұстанып отырған саясатын жаңа жоғарыда айттым, халықпен біргелікте, саналы түрде. Және де тек біз қолдамаймыз елбасын, біздің алыс жақын шетелдерде бізді бүгінгі таңда қолдап отыр. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы әлемдік халықаралық бірнеше ұйымдарға, бірнеше қаржылық, сауда экономикалық ұйымдарға мүшеміз, саяси ұйымдарға мүше. Ал тек мүше болып қана қоймай, ол жерде белсенді рөл атқара отырып, тек өзіміздің мемлекет ішілік емес, біз бүгінгі таңда жаһанға шыққан мемлекетпіз. Жаһандық дәрежеде бас көтере отырып, жаһандық мәселелерді талқылайтын, әлемде болып жатқан мемлекеттердің алдында көсіле отырып, әлемді толғандырып отырған қандай өзекті мәселелер бар, қандай шешім жылдам табатын мәселелерге де бастау болатын, керек жерінде тоқтау айтатын, ақыл қосатын дәрежеге жеткен осы елбасының көрегенділігі, елбасының стратегиялық жаңағы ой жүйесі деп айтамыз. Ал бірнеше жаңағы әдемі бірнеше жетістікті істердің мынау Астана процестерінің бізде өтуі, әлемдегі бейбіт және жаңа ядролық қаруды айтып өттік. Бірнеше рет әлемдік ареналарда әлемдік жаңағы ядролық қарулардың алдын алу, ядролық көзін бейбіт өмірге пайдалану мәселесі. Біріккен ұлттар ұйымының 70 жылдық саммитінде 15 жыл естеріңізде болса, біздің елбасы қазақ тілінде әлемді бейбіт өмірге шақырды. Және әлі ядролық қарудан бас тарту мәселесін сөз қозғап, өзіміздің шұрайлы қазақ тілімізде елді әлемді аузына қаратуының өзі біздің үлкен елбасының жеңісі дер едім. Үміт күткен жастар бүгін біздің ортамызда отыр. Соның бірі Шыңғыс Исаев. Өзіңізден сұрайықшы, қазақтың қара домбырасын жаныңызға серік етіп, бірнеше байқауларға қатысып,
өзіңіздің деңгейіңізді біліп жатсыз, бағаңызды біліп жатсыз, е? Шегара асып шетелге шықтыңыз ба? Бұл өнер болған соң, біз өнеріміз әрқашанда бақыттап, осы өскелең ұрпақтарға, осы біздің ата-бабамыздан келе шыққан бізге мұра болып қалған күйлерімізді бізді кейінгі буынға дәріптеу біздің қолымызда. Осы өнердің арқасында шет елдерде де өз өнерімізді көрсетіп қайттық. Мысалға айтсақ, Германия елінде, Турция елінде, Қытай елдерінде, сол Германия елінде барған кезде мысалы үлкен концерт біткен соң бір топ сол қандас бауырларымыз сол жақта бізді концерт біткен соң есік алдында күтіп алып, бізді үйлеріне шайға шақырып көрсетіп кезде біз өзімді өте қазақ екеніме өте қуандым. Мақтандыңыз. Мақтандым. Менің сұрағым келгенде осы ғой, шетелге шыққан кезде өзге елдің Қазақстан жайлы пікірі қандай, қазақстандықтарға деген құрметі қандай, осыны білгім келген. Енді ол шетелде бір топ қонақтар келеді. Сол қонақтардың арасында концерт өткеннен кейін сұрап жатады, біздің қазақтың өнері қандай екен деп. Сол кезде өте үлкен деңгейде концерт болғанын айтып өтеді. Және біздің күйіміздің өзі үлкен жалпы өнер академиктер айтады, біздің өнердің өзі бұл жай шықпаған, бұл күйлердің өзі жай шықпаған сияқты деп айтады. Өйткені бұл да әр күйде бір оқиға бар сияқты деп айтады. Мағына жатыр. Соны түсініп бізге жеткізген кезде біз өзіміздің күйімізді бай екенімізді, өнеріміз бай екені сол кезде өз-өзіме қазақ болғанына қатты мақтанған. Бүгінгі хабарымыздың қадірлі қонақтарынан тұшымды пікір және де құттықтау лебіз күтеміз. Мен барлық Қазақстан халқын, сыртта жүрген қандастарымыздың барлығын еліміздің тәуелсіздік мерекесімен шын жүрегімнен құттықтағым келеді. Жалпы еліміздің болашағы ол жарқын, ол жастарымыздың қолында. Жастарымыз мына елбасы қойып отырған болашаққа бағдар рухани жаңғыру деген дүниені сәл тереңдірек қараса деймін, оған жеңіл қарамаса, тәуелсіздік сияқты бұл үлкен салмақты дүние екендігін байқаса деймін. Тілегім сол рухани көсеміміз дейміз, ұлы Абай атамыз, сен де сүй ол Алланы жаннан тәтті, жаратқан адам махаббатпен адамзатты, адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, үшінші әділеттілікті сүй дейді. Дәл осы қағидаларды мен Абайдан мектеп жасында оқыдым, бірақ есейе келе қасиетті дініміз исламды оқығанда, исламның өзі осы төрт негізден тұрады екен. Сонда осы үшеуі Алланы мойындау, пайғамбарға үмбет болу, одан кейін адамзатына әділеттілік исламның негізі екен. Ал төртінші қағидасы ол осы өмірде жасаған әділетті әділетсіз істерімізге ол тек қана бір жаратушының беретін бағасы, кешірімі немесе жазасы. Қарасақ, осы Алланың құзыретіндегі дүниені қалдырғанда ұлы Абай пенделердің барына керекті дүниені осы ислам рухынан алған. Сондықтан мынау жастарымыз иманын бойына жинаса деймін, иманды ұрпақ тәрбиелесек, ұлы Абайдың руханиятына терең бойласақ, елбасының нұсқап отқан жолы осы руханият екендігін де менің ешқандай күмәнім жоқ. Барлық жастарымызды қазақы оймен, ой таныммен сауаттануға шақырар едім. Барлықтарыңызды мерекелеріңізбен құттықтаймын. Еліміздің ертеңі, келешегі жарқын болсын. Бейбітшілік таңы жарқырап атсын әр күні. Халқыма амандық, елге тыныштық тілейміз. Қазақстан елінде өмір сүріп жатқан барлық бауырларымды ұлттың алдысына қарамастан тәуелсіздік күнімен құттықтай отырып, әрбір арайлап атқан таңдарыңыз тек тәуелсіз елде болсын. Яғни біздің ұрпақтарымыз мәңгі тәуелсіз қазақ елінде өмір сүре берсін деген тілек айтып келеді. Біз бақытты елде өмір сүріп жатырмыз. Тәуелсіздігіміз құтты болсын, тұғыры биік болсын. Болашақтағы шәкірттеріміз
әрдайым білімді болсын. Себебі халық пен халықты, ел мен ел теңестіретін күш білім мен ғылым деп Мұхтар Әуезов айтқандай, біздің басқа елмен теңесуіміз біздің білімді ұрпақ тәрбиелеуіміздің арқасы. Сондықтан болашақ оқушыларымыз, шәкірттеріміз, ұрпақтарымыз білімді болсын, еліміз тыныш, аспанымыз ашық болсын, тәуелсіздік баянды болсын. Тамаша. Біржан мырза. Азаттық басымызға қайта қонды, ғажап құт. Қайта келді даламызға береке, қайта оралды қанымызға қазақтық, еркіндік. Еркіндіктің әнін шырқап желпіндік. Күндер өгей кетіп қайта келмеске сұр жебедей адырнадан серпілдік. Бостандық. Бостандыға ел оралды босқан жұрт. Мұхажерін күтіп тұрған Меккеден ансарлардай құшақ жайды тосқан жұрт. Күзеді желтоқсанның еріп кетті мұз өңі. Бір кездері жатыласқан қандастар көштің бетін ата жұртқа түзеді. Көктемде қалың қазақ шекарадан өттелге, бұл көшпенен Халиф Алтай секілді ғұламалар жеттелге. Кеудемде шертілді күй бауырларды көргенде, бұл көшпенен Мұстафа Өзтүріктей баһадүрлер келделге. Құзаршыңын қар басып дүлей мінез дәуірлер тұр алмасып, 91-де басталған көш тасқыны жатыр әлі жалғасып. Жылдар салып араға кеуделерге шабыт қонды шағала. Жылқысындай отанына оралған 1 миллион қазақ келді далама. Бұл көшпенен саф алтындай тіл келді, бұл көшпенен мөлдір таза дін келді. Ата бабам ұстап өткен асыл дін елімізге, жерімізге нұр берді. Талайларды тіліп өтсін от тілім, төрімде отыр басшы болып тек тұлым. Бұдан асқан бақыт бар ма, бұдан асқан уақыт бар ма, дәл осындай жетті күн желбіреп тұр көк туым. Тамаша, керемет. Ақтағала жолымды оңынан қып, алда болар жақсылықты жолыңнан күт. Халқым мерім жұртымды өсе берем, елімдесе қонаты жырма құт. Ой, бәрекелді. Тамаша. Шолпан, еліміздің ертеңіменен Нүркені осындай жалынды жастар емес пе? Дұрыс айтасың, Нүркені. Және де бүгінгі хабарымызға ат салысып, арнайы уақыттарын бөліп келген ел ағалары, саясатқа шолу жасап, тарихтың беттерін парақтаған ағалар, сіздерге үлкен алғыс білдіреміз. Ал өнер азаматтары, өнерлеріңіз өрлей берсін, елдің алдында абыройы артқан азамат бола беріңіздер дегіміз. Шығармашылық табыстар тілейміз. Тірлігі тынымды, бірлігі ұғымды қазақ елі әргезде аман болсын. Ел игілігіне жасалған қажырлы еңбек ақталып, бар мұрамыз бен байлығымыз сақталған күн құтты болсын ағайын. Кең болсын қазағымның керегесі, арта берсін алашымның берекесі. Баршаңызға нәсіп болған құтты болсын тәуелсіздік мерекесі. Келесі эфирде жүздескенше, қадірлі көрермен, аман сау болыңыздар.